Қасқыр болса дағы қаталдықтан қаскөйліктің бейнесі. Қасқыр болып ойланамын кейде осы. Қақпан қауып, сирағымды шұрт кесіп, жүрсем егер тағдырыммен кектесіп. Ұлыр едім ұзақ ұзақ аспанға, жалғыз ғана жауыз аймен беттесіп. Жек көрсем де, айға қарап айтар едім сырымды. Қулық менің түсірді деп құнымды. Ұрлық жасап көрген жоқ ем, тек қана ата жолын жалғастырдым бұрынғы. Адал болдым өз ісіме болаттай, қасқыр қастерледім атыма кір жолатпай. Қатал адам қақпан құрды, қулық қылды, қуаламай оқ атпай. Ойғой, шіркін, өз жолы үшін күйіп кеткен бір пенде бар ма екен мен секілді молақтай? Айтсаңшы, ай, сен бәріне куәсің ғой, куәсің. Мен өлемін, ал сен қайта туасың. Қатал адам қақпан құра берсе егер, менің бейбақ ұрпақтарым туатын қайда ғана жұмсамақ қасқырлығын, қуатын? Әлде бізде қоямыз ба адаласты асауды? Адамдардан оқимыз ба қулық сұмдық жасауды? Жоқ, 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 жоқ! Онда менің қарсы азу тістерім қор болады ау, қаңқырт жарып тіптерін. Қор болады ау қасқырлағым, қайратым. Қайда сыйып жүрер екен айбатым, көріп өлген жолбарыстың уысын? Бақытты екен менің көкжал туысым, мен бақытсыз. Сен не дейсің, жарық ай? Халім бітті, көрінесің, көрінесің тарыдай. Соңғы тілек: қасқырларың, қасқырларың қасқырлыққа құнықсын, ал адамдар қасқырлықты ұмытсын. Мен де жедім адам жеген тәтті асты, олар неге меніменен қастасты? Айт оларға, қақпандарын, қақпандарын әкетсін, адамдығын өздеріне бас етсін, адалдығын қасқырларға паш етсін. Мен қасқырмын, қақпан кескен шырағын. Қасқыр болып қасқырлықты сыйладым, қасқыр болып ұлып тұрып адамға осы жырды, осы сарды сыйладым.